12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Қазақ елі арнада Рауан бағдарламасы. Қайырлы таң, Жамбыл жұртшылығы, біз тікелей эфирімізді бастадық. Алдағы 2 сағат көлемінде сіздерге қызықты дерек, танымдық сюжет, сүбелі сұхбат және де әсем ән ұсынатын боламыз. Бүгін аптаның 3-ші күні сіздерге 2 сағат көлемінде қошанарларыңызға қызықты эфирді ұсынуға дайынбыз. Сондықтан өзге арнаға бет бұрмаймыз деп кеңес береміз. Қымбатты көрермендер, бүгінгі жалпы тақырып аясында өздеріңіздің жақындарыңызға айтар ойларыңыз, қалдырар пікірлеріңіз болса, біздің әлеуметтік желіге жазсаңыздар болады. Сонымен қатар, бүгінгі бағдарламамызда қоңырау шалсаңыздар мархабат. Біздің байланыс номеріміз 45-38-00. Қоңырау шалыңыздар, пікір білдіріңіздер, сіздердің қоңырауларыңыз біз үшін аса маңызды екенін айта кетейік. Осы орайда пайдалана отыра сіздерге де ақшармақ тілектеріңізді жеткізе келсек, біріншіден барша мұсылмандардың мерекелі айы, Рамазан айы мүбәрәк болсын дейміз келеді тағы да. Сонда енді ұйқысынан оянған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Барша жандарға өз Алла шапағатын және керемет бүгінгі күннің сәтті өтуін тілектеспіз. Қымбатты көрермендер, қасиетті Рамазан айында қалыс қалған жандар үшін денсаулығына байланысты біз таңғастарыңыз сіңімді болсын деп тілек білдіреміз. Және де күндеріңіз берекелі басталып, берекелі аяқталуына тілектеспіз. Қымбатты көрермендер, енді бүгінгі біздің Рауан бағдарламасының 2 сағат бойы сіздермен бірге болатын эфир тізгіншілері мен Шаризат Бердібекқызы, және де менің әріптесім Жалғас Орынбасар. Енді құрметті көрермендер, көріп отқандарыңыздай біздің арнада бағдарламада су жаңа жүргізуші Шаризат Бердібекқызы, бұған дейін Жамбыл телеарнасында диктор болып та біраз тәжірибе алмасы, сол енді осының арқасы қазіргі таңда Рауан бағдарламасында таң сәріде күн көзімен қос көзін қатар ашқан көрермендерімізге 2 сағат көлемінде тамаша эфир ұсынуға бек дайын. Сондықтан алдағы уақытта да осы Рауан бағдарламасының тұрақты жүргізушілерінің бірі болмақ. Сондықтан өздеріңіздің аруларыңызға бір сәттіліктеріңізді тілеп қойыңыздар. Ал енді Шаризат, бүгінгі көңіл күйіңіз қалай? Жалпы қобалжу сезімі бойыңыздан байқалады ма, байқалмай ма? Рахмет, Жалғас. Бүгінгі көңіл күйім өте тамаша. Енді алғашқы эфир болған соң қобалжу бар. Десек те, алдағы уақытта басылады деген ойдамын. Әрине, енді байдың бойында қобалжу болады. Енді қобалжу болмаған адамсат жалпы жай ғана тіршілік иесі деп. Өйткені оның адам болып туған адамдардың барында бойында қорқыныш, не қобалжу, әр байсының бойында бір өзіндік клеткалар болады екен. Ал ондай клетка тек қана тіршілік иелерінің ішінде, қателеспесем, осы бал борсық деп атады, сода ғана жоқ екен. Сондықтан енді қорғыныш, үрей бұл адамға тән құбылыс. Ал енді құрметті көрермендер, біз де ашармақ тілектерімізді арнаймыз және жақсы тілектің де бір елдің екі арнасындай бір екі жол болады дейді. Біріншісі тамаша ақ тілек, екіншісі керемет әсем ән. Оны енді құрметті көрермендер, ендеше құлақтарыңыздан кіріп жүректеріңізді тербейтін бір керемет әсем әнге кезек берсек. Қымбатты көрермендер, эфирден алыстамаңыздар, ендеше әсем әнге кезек берейік. Қымбатты көрермендер, осындай тамаша әсем әннен кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы таңғы ұйқысынан енді оянып маужырап отырған көрермендер, тағы да қайырлы таң дейміз, күндеріңіз берекелі басталуына шын жүректен тілектеспіз. Енді Шаризат, енді керемет әсем әнді де ұсындық, ақжармақ ақ тілектерімізді айттық, ендеше көрермендерімізді бір талғатын доспан жөн секілді. Қымбатты көрермендер, ендеше біз бүгінгі Рауан бағдарламасының тақырыбын айтсақ, бүгінгі біздің Рауан бағдарламасының тақырыбы «Жиі сыйлық жасайсыз ба?» деп алып отырмыз. Қымбатты көрермендер, еске сала кетейік, егерде тақырып аясында өздеріңіздің айтар ойларыңыз, қалдырар пікірлеріңіз болса мархабат. Біздің байланыс номерімізге хабарлассаңыздар болады. Біздің байланыс номеріміз 45-38-00. Біз сіздерді асыға күтетін боламыз.
Енді сыйлық бұл тұрмыс салт дәстүрі құрмет көрсету ол барлық халықтар арасында ертеден келе жатқан дәстүр сыйлық бұл қазақ қауымында мәртебелі адамдарға дарында ақын әншілерге құда жекжаттарға берілген. Я дұрыс айтасың әріптес, жалпы сыйлықты негізі бұрын жаңағы бұрын сыйлыққа енді шапан жапқан немесе басқа да бір бағалы заттарды берген ғой. Ал енді қазіргі кезде бір өнер иелеріне, спортшыларға бір өздерінің көңілдерінен шықса, шыны керек сыйлыққа бір конверттерді беріп жатады. Бұл да бір жаңадан енген сыйлықтың түрі болып қой. Жаңадан сыйлықтында заман алмаса, туын алмаса, енді сыйлықтында жаңасы келеді, ескісі кетеді дегенде, адамды жаңасы келіп, ескісі кетеді дегенде, сол жерде сыйлықтында жаңасы келіп, ескісі енді архивте қалатыны сөзсіз. Өйткені енді байды емеспіз, жарлы емеспіз, қонаққанмен күнгелессіз бірі атса, бірі батқан пенде деген таңмен кешпіз деген Сұлтанбай Молдағалиев атамыз айтпақшы. Расын айтқанда бірі таң болып ататын, бірі кеш болып ататын адамдар әрдайым бір біріне сыйлық беріп жүрсе, расын айтқанда бұнда бір адамның көңіл күйі жалпы мінез құлқысы барлығы өзгеретіні сөзсіз. Мысалы енді Сұлтанбай Молдағалиев атамыздың өзі айтады ғой, мысалы адам бір біріне жылы сөзді аз айтқан сайын бұл өмір қысқа ма деп ойлаймын. Өйткені адамдар бір біріне жақсы сөз айтқан сайын бір біріне қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай деген кезде мен ойлаймын ол адамның өмір жасы ұзарады деп. Мен бұған дейін көзім жетті, егер адамның көңіл күйі көтеріңкі жүрсе оған ажал жоламайды деген екен. Енді бұл Тұманбай Молдағалиевтің айтқаны бар екен, сыйлықтың ең үлкені бұл сөзбен демеу және жақсы сөз деген екен. Дұрыс айтасың жалғас. Қымбатты көрермендер, ең бастысы сыйлықтың саны емес, сапасы ғой. Сондықтан да қашанда бір бірімізге жылы сөз айтып, бір бірімізді демеп, бір бірімізді қолдап жүре берейік деп айтқым келеді. Yeah, осы орайда Шайризат білесің мен де осы сөз арқылы сыйлық жасау былай енді қаржылай болмаса басқа да сыйлықтар алып беру былай тұрсын, енді жақсы сөздің өзін өзгеден қызғанатын жандар бар. Әрине, кейбір адамдарда мүмкін енді көреалмаушылық қасиет болатын шығар. Бір бірін мақтап қойса, бір бірін көре алмай, керісінше сол адамды даттауға асығып жатады ғой. Ал енді қымбатты әріптес, жалпы бүгінгі тақырып аясына толықтай оралсақ, әрине енді жылы-жылы сөйлесең, енді жыланнан шығады, қатты-қатты сөйлесең, мұсылман дінінен шығады дейді. Сондықтан енді жылы сөйлеген сайын әрине дұшпанды да дос қылуға болады, қатты сөйлеген сайын туысты да жау қылуға болады. Осында бір ескерте кетейік, енді бұл дегенде сыйлықтың бұл үлкені сөзбен демеуде жатырмыз. Енді сыйлық ол енді біріншіден өйткені ілтипат, бір адамның екінші адамға деген шынайы ықылас көпірі. Сыйлықтың енді қатқан жүректі жібітіп оны жұмсататын ерекше қасиеті бар екен. Енді қайнаған ашу ызаны сейілтіп оның орнына сүйіспеншілік сезімін оятатын ерекше күшке ие. Әрине бұның өзін ғалымдар талай жерден зерттеп барша оқырмандарға, барша көрермендердің назарына ұсынған болатын. Иә, жалғас, жалпы ат құйрығын шорт кесіп байланысын үзілген тіпті ағайын туыстардың арасын, бауырлардың арасында да осы бір сыйлық арқылы нығайтуға болады. Себебі сыйлықты әркімнің ақ ұнататыны сөзсіз ғой. Сондықтан да егер де бір жандың көңіліне қаяу түсірсеңіз, немесе бір досыңызбен, жақыныңызбен ренжісіп қалған жағдайда міндетті түрде кішігірім болсын сый-сияпат айтып, сый-сияпат беріп, жақсы сөз айтып, көңілін көтеріп, арадағы араздықты ұмытқандарыңыз жөн дегіміз келеді. Ал енді осы орайда Шаризат, енді өзің қаншалықты жиі сыйлық алып тұрасың? Енді сыйлық сыйлық деп айтып жатырмыз, енді қыз баласы әсіресе сыйлықты көп күтетін жандардың бірі. Енді екі тіршілік иесі бар ғой, біреуі адамзатта, біреуі жігіттер қауымы, біреуі әйелдер қауымы. Енді өзіңіз сыйлық қаншалықты жиі күтесіз, жалпы сыйлықты қаншалықты жақсы көресіз және сыйлықты қаншалықты жиі бересіз? Осы бір үш сұрақпен сізді бүгінгі құлағыңыз қытықтасам енді. Рахмет, жалғас сұрағыңа. Жалпы енді сыйлық алғанды кез келген адам ұнатады ғой. Сондай жандардың бірі мен өзім. Жалпы отбасымда болсын, жақын жандарымнан болсын, үнемі сыйлық алып тұрамын. Жаңа өзің айта кеттің, жігіттер қауымынан да сыйлықтар келіп жатады, оны жасырудың еш қажеті жоқ. Сегізін ауырыз кепті дейсің ғой енді. Әрине сыйлықта сүймейтін бір қыз баласы жоқ шығар деп ойлаймын. Ал енді жігіттерге келетін болсақ, енді жігіттер көбінесе енді өздерінің бауырларына алады екен. Енді барлығы бұны дәлелдеп жатады. Енді көбінесе өзінің ағайын туыс бауырларына, мысалы туған күн мерекесі келе жатса, әпкесінен болмаса қарындасынан болмаса анасынан болмаса енді адал жарынан алып жатады. Енді жігіт баласы кез келген енді жігіт адамы біріншіден бұл өмірге Аллаға құлшылық ету үшін, екіншіден отбасын асырау үшін және
өзінің сүйікті жарына кем кетігін бүтіндеп, жалпы өзінің қалаған сыйлықтарын әперу үшін ендеке ең өде деп айтылады. Көптеген ғалымдар да тіпті дінімізде де. Сондықтан енді бұл әлемде де сыйлықты ең құрметтейтін, сондықтан да әйелдер құқық алатын сөзсіз. Ал енді ислам құндылықтарымен біте қайнасқан қазақи салт-дәстүрімізге де сый тарту ежелден бар үрдіс екенінде жасырмай, өйткені сыйлықты сыйлы қонақтың иығына шапан жауы, астына ат мінгізу, алдына қоралатып қой, үйірлетіп жылқы енді айдату, енді сәлемдеме ретінде азын-аулақ сый сияпаттарын беріп жіберу, бұл көптен қалған қазақтың дәстүрлерінің бірі болып қалады және қалады береді. Я әріптес, жалпы жаңа сыйлыққа қатысты маған сұрақ қойдың ғой, енді мен саған сұрақ қойсам. Енді өзің де жақын жандарыңды бір қуантуға асығатын шығарсың. Жалпы өзің осы уақытқа дейін қанша адамға бір сыйлық жасап үлгердің, немесе жиі сыйлық жасап тұрасың ба? Жалпы қыздар қауымы болсын, үйдегі жақын жандарыңа болсын. Туысқандарға ма жоқ қыздар қауымына ма? Жалпы туысқандарға да және де қыздарға да. Енді туысқандарға көбінесе енді қаржылай сыйлық беремін. Қаржылай сыйлық бересің? Өйткені оларға енді ең жақсы сыйлық, бұл өмірде енді ең жақсы сыйлық енді қаржылай сыйлық дейді ғой, өзім де қаржылай сыйлықты жақсы көремін. Сондықтан енді өзіне керектігі, мысалы енді мен өзім бір қазіргі мәдениет тілімен айтқанда күшті ғой, енді ондай талғамымыз бір керемет емес сыйлықтан. Сондықтан енді осы көңілінен шықпайтын дүние алғанша одан гөрі қаржылай берейін, өзі керегін алсын деп. Ал енді жалпы жақсы көретін қыздарға енді таңдайсың ғой, өзің сияқты енді әріптес қыздармен ақылдасасың, не алуға болады, қазіргі қыздар нені жақсы көреді, жалғамы қандай, не ұсынуға болады дегендей барша енді бір үйлі ру ұқсап бір рулы мен бір үйлі ру ас беруге дайындалса, енді жігіттер қауымды енді барша әріптес жалпы дос қыздармен бірге ақылдасып осындай сыйлықтың да бір сан түрлі жолдарын қарап жатады. Сондықтан енді менде көбінесе сыйлықты жиі жасауға тырысамын. Бірінші енді сыйлықты жиі жасау үшін енді қаржы керек. Сондықтан енді қаржы болған кезде де сыйлықты өзің жиі жасайсың. Сондықтан оны жасамаған жөн мына қоғамда. Я енді әріптес, жалпы сыйлық сыйлаудың астарында үлкен мән мағына жатыр ғой. Мысалы адамның қал жағдайын сұрасу, көңілін аулау, қуанышына ортақтасу, бір тілектестік ниетте берілетін бір сыйлық қой енді. Жалпы енді арадағы дүрдараздықты да, арадағы бір кикілжіңді де шешу үшін осы сыйлықтың алар рөлі зор. Себебі екі адамның арасындағы қарым-қатынасты нығайту үшін, біріншіден жаңа айтып кетті ғой, сыйлықтың ең үлкені ол әрине жылы сөз деп. Жылы сөзбен өзінің ізгі ниетімен ұсынса, кез келген адамның арасындағы бір араздықтың керісінше бір азаятыны сөзсіз. Енді біздің қазақ халқы тек қана бір-бірінен емес, өзге ұлттан да сыйлық алғандар бар. Мысалы енді өнерде, мысалы енді Сүйінбай мен Қадаған айтысын айтсақ та болатын шығар. Енді қырғыз жерінде болған керемет айтыс, қырғыздың атыдағыдай бай Шонжар манабы Орманхан өзінің анасына ас берген кезде сол асқа біздің қазақтың белгілі ақыны Сүйінбай Аронұлы барады. Сол кезде енді ақыры қазақ пен қырғыз ас үстіне жолықты ғой, неліктен айтыс жасамысқа деп, нәтижесінде Сүйінбай мен Қатаған айтысады. Енді сол кезде Қатағанда сөз бар ғой, ащы ащы Сүйінбай, тоқтат сөзіңді, ояйын ба көзіңді, ақынмын деп ойлайсың мен тұрғанда өзіңді, қисық ағаш кезікте бір райың кезінде барың болса нарысқа барарда жерің сезілді деп. Ай Сүйінбай, Сүйінбай, Сүйінбай маған бұйымдай, Сүйінбай сені жеңермін еш құдайға Сүйінбай деп. Ал енді осында енді біздің Сүйінбай атамыз қашыма төрек малымды кіргізейін жанымды, Қатағаннан жеңілсем талабалығым малымды, іздегенім осы еді, іздегенім табылды деп өзінің ұтымды жауаптарымен жауап қайтарып нәтижесінде жеңіске жеткен болатын. Сол кезде енді Сүйінбай Аронұлына жалпы қырғыздың бай Шонжар манабы Орманхан, ал енді Сүйінбай жеңіске жеттің, жеңіске не тілейсің деген кезде Сүйінбай Аронұлы біріншіден 16 жасар қыз сыйлыққа беріңдер, екіншіден 60 сат жылқы беріңдер, сондай ақ бір қора мал, ақ киіз үй, ақ тазы, ақ қыран бүркіт, сондай ақ енді отауы биік киіз үйдің сыйға тартында деп. Сол кезде енді қырғыздың бай Шонжар манаптары жалпы жантай бастаған солар жауап берген екен, бұл Сүйінбай қырғыз жеріне атасының құнын сұрап келді ғой деп. Бірақ енді келген қонақтың әрдайым біз үшін мерейі үстем, сондықтан сенің сыйлығыңның барлығын
тарту етеміз деп. Нәтижесінде Сейінбайға қарызын тамаша 16 жасар мейізатты қызын адал жарғып береді. Сонда енді айтқан жаңа мал-мүліктерін барлығын бұл уәделі түрде Сейінбайға сыйға тартады. Енді бұнда чаризасы қарап тұрсақ, бұл атамның тарихында тек қана бауырлар бір-бірімен ғана емес, қырғыз, қазақ ұлты екеуі екі түрлі болса да, бірақ түптері тамырлас, бірақ бір-біріне деген уәдені сыйластықта қандай сезіммен жеткізуге болады осындай тарих оқиғаларына. Енді осы орайда қазіргі таңда бұл үрдіс жоғалып бара жатыр. Енді бұл екі ұлт былай тұрсын, енді екі адам бір-біріне сыйлық беру қазіргі таңда азайып бара жатыр деп ойлаймын. Бұның себебі неде деп ойлайсыз өзіңізше? Кейбіреулер енді ғаламтордың көбеюі дейді, біреуі басқа да дегендер дейді. Иә, жалға сұрағың орынды. Жалпы енді ғаламтордың көбеюі деп айтып жатамыз ғой. Қазіргі таңда адамдар енді бір-бірімен қарым-қатынас жасаудан бұрын ең бірінші әлеуметтік желіге отырып, бір-біріне кері негатив пікір айтып, солай жаңағы уақыттарын алғанды бір ұнатады деп айтсақ болады. Сол себепті енді қымбатты көрермендер, менің айтар пікірім, менің айтар ойым, барынша жақын жандарыңызға уақытты бөліп, бір-бірлеріңіздің жаңағы қарым-қатынастарыңызды нығайту үшін сыйлық сыйлап, жақсы сөз айтып жүргендеріңіз жөн деп ойлаймын. Әрине, жақсы сөз айтсаң бір өзіңді көңілің жадырап қалады. Мысалы, таң атсаң анаңның жылы сөзінің өзі, оян балам, оян қызым деген сөзінің өзі бір марқай жұмысқа деген бір ашылып, құлшынысы ашылып, оған еркелеп ұрысқанның өзі бір керемет мәртебе болып ештеңеге алмастырамайсың. Сондықтан енді біріншіден енді сыйлықтың ең үлкені дейді, бұл алланың берген бізге әр күні сыйлық дейді. Сондықтан енді әрбір адам сыйлықсыз қалмады деп еш өкінуге болмайтын сияқты. Өйткені Құдай бізге әр күнде осындай сыйға тартып жатыр. Сондықтан осындай сыйға бөлемін жүрген бізде де, біз сияқты да әрбір пендеде де бір арман жоқ шығар деп ойлаймыз. Иә, дұрыс айтасың әріптес. Әр күніміз сый, сондықтан да әр күнімізді берекелі қылып өткізіп, адамдармен жақсы қарым-қатынас жасап, солай жаңа бір мүмкіндіктерге қадам басуға әрине болады. Енді әлемде сыйлық алғанда ұнатпайтын адам жоқ. Бәрібір де енді әрбір күнімізге шүкіршілік етеміз, бірақ енді сол күнімізге сыйлықтарымызға шүкіршілік еткенмен сонда да қосымша сыйлықтар, қанша сыйлықтар келіп жатса, кез келген адам басқа ойын сөзсіз ғой. Мысалы енді кез келген сыйлық адамды қуантады, өйткені енді адам алайда әрбір сыйлық алған сайын бір жалпы ішінде міндет туындайтын сияқты болғандар да бар. Мысалы енді сыйлық сыйлау әлдеқайда қызығырақ, сыйлық әрқашан қуаныш әкеледі. Ол әрқашанда құрмет пен сыйлықтың басты белгісі, оны таңдалуы әр адамның жеке қасиетіне байланысты деген сыйлық таңдау кезіндегі көңіл аударарлық жай болып, оның бағасы саналады. Енді қымбат сыйлықпен адамды ыңғайсыз жағдайда қалдырып қоюымыз да мүмкін екен. Кейбір адамдар мысалы сыйлықты қымбат сыйлық алған кезде қатты қуанады. Мысалы, маған мен осындай сыйлыққа лайықпын ба? Жалпы осы бағамы осындай қымбат сыйлықпен жалпы маған лайық деп берді ма деп. Ал екінші адамдар болады екен, мен бұл сыйлықты кейін қалай қайтарамын? Бұның менің туған күніме берді, ал екеуі бұның туған күні, менде ондай қаржы жоқ, ал енді мен не істеймін деген сияқты мазасы қашады. Сондықтан енді бұл сыйлықтардың бір екі ұшы болады, біреуі жақсы, біреуі жаман кейбір адамдар үшін. Иә, жалғасы дұрыс айтасың. Кейбір адамдар енді жақын жандарын қуанту үшін бағалы сыйлықтарды беріп жатады десек те, енді кейбір адамдар сол сыйлықты алушы енді ойланады ғой, мен осындай қымбат сыйлықты қалай қайтарсам болады, мен оған ол маған сыйлық жасап мені қуантып жатыр, мен оған екі есе қып қайтаруым керек деген сияқты ой болады. Сол себепті қымбатты көрермендер, адамның көңіліне бір қаяу түсірмейтіндей, адамды бір тұңғиыққа батырмайтындай бір ерекше сыйлық сыйлаған дұрыс деп ойлаймын. Жалпы әріптес, осы сыйлыққа байланысты тоқтала кетсек, тіпті кейбір жерлерде осы сыйлықтың бағасына арнайы бір заң шыққан ғой. Қызық дерек қой, мысалға жаңа айтып жатырмыз, қымбат сыйлық алып өзге адамның көңіліне бір қаяу түсіріп алмайық деп. Ал жалпы бұл дүниені ақш президенті Лин Джонсон деген өзінің билігі кезінде тіпті қызметкерлерге жаңағы этикалық кодекс енгізген. Яғни ол жақта белгілі бір мемлекетте тұрушылар мысалы 20 доллардан аспайтын, ал шетелдіктер үшін 250 доллардан аспайтын сыйлықты сыйлауды кәдімгі заң ретінде жүктеп қойған. Енді бұндай заң жүйесі қазіргі таңда жалпы керек деп ойлайсың ба сен? Белгілі бір сомадан аспайтын сыйлықты беру қажет деген сияқты. Немесе өзіңнің пікірің қандай бұндай заң жүйесіне, бұндай кодексіне? Бұл жерде енді заң деген ол кәдімгідей адамды қорғау барысында, енді заңда да кез келген жерде
қолдана берген дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені онда әрбір жерде заң болатын болса, ол заңның бір қадір қасиеті қалмайтын секілді. Сондықтан кез келген жерде заң орын-орнымен болу керек. Мысалы, мына жерде ешқандай заңдылықтың қажеті жоқ. Тек бірі адамның ішкі пейілі, адамның ішкі жомарттығы бұл таразға, көңілі таразға түсетін жері бұл. Сондықтан енді әрбір адам өзіне қажеттілігін айтады. Мысалы, енді кейбір адамдар өте сыпайы, өте жақсы сыйлықты бергісі келеді, бірақ енді жомарт болмауы да мүмкін. Енді кейбір тұста да ұштаспайды. Енді кейбір адамдар жомарт емес, не көңілі де тар, сондай да жандар бар. Ал бірақ кейбір жайттар болады екен, мысалы жомарт, бірақ сыйлық жасау қаржысы жоқ. Енді бірге емдіне ғой, енді Шерхан Мұртаза атамыз айтпақшы. Сондықтан осындай сыйлық жасаудың да сыйлық беруші адамдарында сан түрлі түрлері де бар. Сондықтан енді осы түрлер жайы, осы түрлерді біз алдағы уақытта айта кетеміз, бірақ енді сөйлесек те бір әңгімеміздің бір тұздығы кететін сияқты, осы орайда бір көрермендердің құлақтарына тағы бір құрсын қандырардай бір әсер әнді ұсынсақ, ендеше құрметті көрермендер кезекті тамаша әнді бірге тыңдасақ. Құрметті әріптес, жалпы осы тұста мен бір мәлімет айта кетейінші. Жалпы енді кез келген адамға сыйлық таңдау барысында негізгі бір ережелерді ескеру керек секілді. Мысалға, адамның өмір сүру салтына, белгілі бір хоббиіне байланысты зерттеп, соған байланысты сыйлықты ұсынсаңыз, ол адам үшін бір ерекше сый болады. Себебі екі арадағы қарым-қатынасты нығайту үшін бұл мен туралы ақпарат біледі екен ғой, бұл мен туралы зерттеген екен ғой деген сияқты бір ой туындайды да. Сол себепті бір адамның хоббиіне жақсы айналысатын бір ісіне байланысты зат сыйлаған дұрыс. Енді қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің тақырыбымыздың аясында біз керемет бір өзіміздің айдарымызды ұсынбақшымыз. Ендеше арнадан алыстамаңыздар. Сыйлық тұрмыс салт дәстүрі, құрмет көрсету ол барлық халықтар арасында ертеден келе жатқан дәстүр. Сыйлық бұрын қазақ қауымдарында мәртебелі адамдарға, дарында ақын-әншілерге, құда жекжаттарға берілген. Сыйлыққа түйе бастаған тоғыз берген, ат мінгізіп, шапан жапқан немесе басқа да бағалы заттар берген. Ал қазіргі кезде үздік өнерге озат адамдарға, үздік спортшыларға ақшалай сыйлық беру әдетке айналған. Римдегі адамдардың өмірінде бір-біріне әртүрлі зергерлік бұйымдарды, сувенирлерді, әдетте құдайларды бейнелейтін дәстүрге айналды. Сондықтан бұл жақсы сыйлық деп саналады. Сыйлық ол ең біріншіден көңіл, достық пен махаббаттың белгісі. Егер сіз сыйлық сыйлауды ұнатсаңыз, сіз эгоизмді жеңіп, басқалар туралы ойлай, оларға қамқор бола аласыз. Сыйлық сыйлау ол өнер, оны кез келген өнер сияқты үйренуге болады. Ол адамның ішкі мәдениетінің көрінісі болып табылады. Сыйлық сыйлау кезіндегі бір қатар ережелер: туған күнге туған күн иесінің бүкіл отбасы емес, тек өзі қолданар зат сыйлау керек. Сыйлық ретінде ақша сыйлау дұрыс емес. Егер де ол адам сіз үшін шынайы қымбат болса, уақытыңыз бен көңіліңізді бөліп, қуанышты қылуыңыз қажет. Өте-өте қымбат сыйлық сыйламаған жөн. Бұл адамды ыңғайсыз жағдайға тудыруыңыз және оны сізге тәуелді сезіндіруіңіз мүмкін. Сыйлықтың қапталғаны дұрыс. Ешқашан өзіңізге сыйлаған сыйлықты сыйлауға болмайды. Жеуге жарамды сыйлықты сол уақытта үстелге сыйлау қажет. Тірі сыйлықтарда күшік, мысық, тотығыш және тағы басқа сол үйдің отбасы мүшелері рұқсатымен сыйлау керек. Сыйлықтың сюрприз болғаны жақсы. Осындай тамаша сюжетімізде құрметті көрермендер, бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Енді бүгінгіміздің тақырыбымыз сыйлықты жиі жасайсыз ба деп алынып отыр. Егер аталған тақырыпты сұрақтарыңыз, ой пікірлеріңіз болса, қоңырау шалыңыздар. Енді қоңырау шалуда ешқандай қиындық жоқ. Тек ұялы телефоныңызды қолыңызға алып, ондағы 87-62 пәлмені теріп, оған қосымша 45-38-00 деген цифрларды бір теріп, бізге қоңырау шала салсаңыз, бізде сол сіздің сұрақтарыңызды естіп жауап бере салсақ, бір нұр үстіне нұр ғой, және көңіл күйімізде бір көтеріліп қалатын сөзсіз. Өйткені жүргізушілерді бір қамшылайтын, сөзбен қамшылайтын құрметті көрермендер ол сіздер. Сондықтан сіздердің қоңырауларыңызды біз асыға күтетін боламыз. Енді сыйлық дейді, енді сыйлықты да көп адамдар жасап жатыр, жасайтын болады. Мысалы, тарихта ең үлкен сыйлықтың бірі бұл Тадж Махал сыйлығы деп жатады. Сонда енді мейірбаға арналған жігіттің сыйлығы деп жатады. Енді сыйлықтардың барысы өте көп. Болашақта сізге енді осындай ғимарат болса, басқа да сыйлық жасайды деген бір кез келген қызда бір қиял болады ма негізінде? Сұрағың орынды десек те, енді күтпеген сұрақ болды шыны керек.
енді кез келген қыз баласы өзі үшін өзге жанның бір тұрсып, соның көңілін аулауға тұрсқан жалпын атады ғой. Енді қиял деп жатсың, әрине кез келген қыздың ойында болады. Маған осындай бір керемет сыйысын сағой деген секілді. Аспалына паршушпен секірсе дегенден қазір де қиялдар өзірген шығар деп ойлаймын енді. Мүмкін өзгерген шығар енді баяғыда қыздар бір әдемі әшекей бұйым сұратып жатса, енді көбінесе қыздар бір саяхаттағанды жақсы көреді, немесе қымбат көлік, қымбат бағалы сыйлықтар деген секілді ғой. Ал енді жалғас өзің айта кетші, жалпы сен үшін сыйлықтың ең бастысы жаңағы түрі маңызды ма, жоқ әлде оның сапасы маңызды ма, қалай бір көңілмен берген дұрыс па, осыған байланысты? Әрине да кез келген адам енді біреуден қарыз алса да, біреуге қарыз берсе де енді разылығымен бер дейді. Енді кез келген разы, сондықтан енді бұл заманда кез келген адам енді разылығын алып жақсы дүние сатып алуға тырысса да, сондықтан енді сыйлықтың бір жақсы жері ол өз еркімен, өз разылығымен келеді адамға. Енді разылығымен келген дүние оған керемет, расын айтқанда оның кәдесіне жарайды. Өйткені оған Алла бұйыртады, бұйыртып жеген жер нәсіп болады өзіне. Ал енді сыйлықтың бағасына кей кезде енді маңызды сәттері болып қалады. Ал енді өзің жаңа айтып жатсың ғой, жақындарыма, қыздар қауымына жалпы сыйлықтар беріп тұрамын деген секілді. Енді жалпы жақының болсын, немесе жақсы бір қыздар болсын, ең бір өзің үшін қымбатқа түскен сыйлық қандай? Айта кетші, енді көрермендерге де шыны керек қызық болатын шығар. Ең қымбат сыйлық бір біреуге өте қымбат болар, біреуге мүлдем қымбат емес болар. Қазіргі таңда енді бағасына дейін санап берсем, ол кезде енді оқуды бітірейін деп жатқан сәт, сол кезде осы Қазақ ұлттық университетіне білім алып жүрген кезімде бір жақсы ұсыныс келді. Сол ұсынысты салып мен сол кезде енді 100 000 қаржы алған болатынмын. Енді соның 100 000 қаржының біріншіден 15 000 теңгесі көлге кетті. Оның 10 000 теңгесі жалпы игрушка дейді. Жұмсақ ойыншық. Жұмсақ ойыншық. Ал оның кейін 15 000 теңге тағы жалпы шоколад қорапшасы дейді. Үлкен бір қорапша, ішінде шоколад бар. Тәттілер, иә? Тәттілер толысқан. Және де бір жақсы бір дәмханасы бар, оған бір 20 000 кетті. Сол кезде 60 000 теңгеге бір жақсылап тұрып ұрынғаным бар. Қазақ тілімен айтқанда қадалдық дейді ғой, сол секілді қадалғаным зор. Бірақ енді ол қызбен енді қазақстанда сәлемдесіп тұрғанымыз болмаса, былай жақсы араласпаймыз. Бірақ енді бұл өкініш жоқ, өйткені бұл жігіттің не бар болған тәуекел деп айтқызымыз келді. Әрбір жігіт, кейбір жігіттер бар, мысалы енді бір қызды жақсы көріп, оған қымбат сыйлық әпереді, қымбат дүние. Шамасының келгенінше. Шамасының келгенінше. Бірақ енді қыздың да енді өзінің еркі болады, мысалы енді кей кезде ата анасы рұқсат бермеуі болмаса, енді жігіттің бір мінезін байқап қойып бастататын да бар. Бірақ енді осы сәтте жігіттер енді міндеттен жоқ. Енді талай сыйлығымды алып қойдық, қаншама шайымды ішті, қаншама ас ауқатын ішті. Бірақ көңілімді қабылдамады дейді ғой. Көңілімді қабылдамады, ана екен, мынау екен деп. Бірақ енді осы орайда мен ойлаймын, бұл жігіттікте бір қайшы әрекет секілді. Ең бастысы әрекет еттім, енді Құдай енді оны бұйырт болған деп есептеу керек секілді. Енді Құдай пешенеңізге жазса, оны не істесе де ол қыз сіздің адал жарыңыз болады дегенге мен өзім соған сенемін. Енді ең бастысы өзім дін жолында қатты жүрмесем де осы Алланың сондай тылсым күштеріне өзім сеніп отырмын. Иә, жалғас, жалпы енді жаңа айта кеттің ғой, бір 100 000 теңге сыйақы алып, мен жоғарғы оқу орнына енді түскен жаңағы білім алушы студент ретінде енді жұмсаған қаржының шыны керек көп екен. 100 000 теңгенің 60 000 теңгесін көңілін табу үшін. Бірақ одан кейін ешқандай қызға ондай сыйлық жасаған жоқпын. Шамамен бір 15-20 000 жөні болған шығар деп ойлаймын. Жақсы түсіндім. Өйткені де ол да бір балалықпен кетіп қалған қателіктердің бірі деп есептеймін. Өйткені ақыл санасы түзу адам 60 000 теңге бірінші анасына сыйлық әпереді. Сондықтан енді ол кезде жас болдың дегенде ғой енді. Иә, енді құрмет әріптес, жалпы енді бүгінгі тақырып аясында қымбатты көрермендер, әңгіме өрбітем, ой айтам десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарлассаңыздар болады. Біздің байланыс нөміріміз 45 38 00. Ал енді қымбатты көзқарасты көрермен, арнада біз енді әсем әнге берсек, қабыл алыңыздар. Yeah.
Я Дарталимит, пиздеосный тамаша семенгин, бахталаман эргалейшал кастрамс, был не без интахамс. Сисита ханчал тажи, жасай сиватовод, игратал антахарта. Сахтарин звой, пхрилирин сболса, вайданс, нюмерим с карпесот сейс нюмерим, конрошал мусар, крилирин зер, алин без интахарта мзде. Тахар койлан с конам за килиникин, шаризат танцелутин. Я хмат курьермен, без интахарта студия мзга, бюген, мирман, куаншпай, есмде. Кеше жігітіміз келіп қалыпты. Қайырлы күн, қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы күн, саламатсыздар ма? Көңіл күйім жақсы, рахмет. Енді әрбір адам өзінің ерекшелігімен танылады дейді. Енді қарап тұрсам, біріншіден сіздің домбыраңыздың өзі ерекше екен. Иә, киіміңіздің өзі қазақи нақышта әдемі. Иә, мені домбырамен көрген адам бірден осы домбыраға көз жіберді, өйткені бұл домбыра басқа домбыраларға ұқсамайды. Ерекше екен. Бір жақта бұны абай домбыра дейді, кейбірі қалақ домбыра дейді. Өзіңіз толық айтып кетсеңіз. Бұл домбыра, дұрыс айтасыз, әр жерде әр қалай айтып алады. Бұрынғылар бұны қалақ домбыра деп атаған. Қазіргілер абайдың домбырасына ұқсаған деген абай домбыра деп кеткен. Өзім бұл домбыраны бір екі жыл бұрын, меніңше, ұмытпасам, Алматыдан арнайы тапсырыспен жасатын өзінің дауысыма сай келеді деген сияқты. Басқа домбыралар негізі шанақтары, өздеріңіз білесіздер, домалақ болып келеді. Олардың жаңағыдай нелері, дауыстары кейбір адамның дауыстарына сай келе бермейді. Мен де дауысыма сай келмегеннен кейін арнайы тапсырыспен осы кішігірім домбыраны жасаттым. Ал енді өзіңе таныстыр өсең, қазақстанда қай жерде оқып жатсың ба, жұмыс жасап жатсың ба, жоқ әлде басқа да қандай жұмыстар атқарып жатсың сол жайда? Иә, әрине. Мен қазір Тараз қаласында Жамбыл жоғары медициналық колледжінде 3-ші курс студентімін. Өзімнің белсенділік өмірмен байланысым бар. Белсенділік өмірде, былайша айтқанда, Жамбыл жоғары медициналық колледжінде студенттік парламенттің өзінің төрағасымын, яғни президентімін, және де қалада, қоғамда жүрген волонтерлық ұйымдардың мүшесімін. Енді осы медицинамен енді өнерді былай көбісі бір ұштастыра бермейді. Екі бөлек сала, иә. Бір қазанда қайнамайды дейді. Иә, әрине, бұл да бір қызық тақырып мен үшін. Мен 9-шы сыныптан кейін оқуға түсер кезде әкеммен ақылдастық, әкеме айттым, мен енді кішкентайымнан 6 жасымнан домбыраға бардым, домбыра үйрендім, домбыра тарта аламын. Мен, может, актерлық өнерге кетуім керек шығар деп ше, бір өнер жағына, өнер саласына кетуім керек шығар деп. Әкем оған қарсылау болды, айтты, негізі қазір өнер жағында онша табыс таба алмайсың сен деп. Одан да қазір медицина саласы, дамып жатыр медицина саласына бар деген сияқты ақылын айтты. Яғни сұраныс көп деп өзі пікір білдірді ғой. Иә, енді әкенің сөзінен асып кете алмаймыз. Әкенің сөзімен осы Жамбыл жоғары медициналық колледжіне түстік. Өзім мейіргерісі, яғни медбрат мамандығына түстім. Әрине, медицина мен домбыра өнер саласы екеуі екі түрлі, бірақ Аллаға шүкір, медицина саласына оқып жүріп ап, осы домбыраны, домбырамен ән айтып, домбыра өнерімді жетілдіріп жүрмін. Жаңа енді өзіңіз айта кеттіңіз ғой, әкесі өзінен аса алмадым деп. Қанша жерден жаңағы дәрігер мамандығына түссеңізде жүрек қалауыңыз бойынша қазіргі таңда осы аспабыңызды арқалап жаныңызға серік етіп жүрсіз. Енді жаңа өзіңіз айта кеттіңіз, жалпы әр адамның өзінің дауысына байланысты домбыралар жасатып жатады деп. Шын керек, бұл ақпаратты мен сізден бірінші рет естіп тұрмын. Енді осы туралы тоқталып айта кетіңізші. Бұл барлығы оңай. Кейбір кезде кішкентай балалар домбыра тартқысы келеді, кішкентай балаларға арналған домбыралар болады, өйткен кішкентай балалар кәдімгі үлкен адамдар тартатын домбыраны тарта алмайды. Мысалы, қолдары жетпейді деген сияқты мойындарына. Олардың әке шешелері кәдімгідей өздеріне сай домбыра алып береді. Оның дауысы да кішкентай болады, жаңа дауысы да кішігірім болады, жаңа кішкентай баланың дауысына сай болады. Яғни көлеміне байланысты олардың дауыстары да бір ерекшелік болады, иә? Дауыстары да тарту ерекшеліктері де болады. Аха, түсінікті. Ал енді өзіңіз қаншалықты осы домбыра ұстағандардың көбісі енді қазақтың қуаныштарында той томалақтарда ән салып табысқа табыс тауып жатады, иә. Енді қалтаңда қомбайтып жүргенде жақсы енді. Мен жаңа айтып кеттім ғой, волонтерлық ұйымдарда барын деп. Негізі волонтерлық ұйымдарда менің атымды шығарып жүрген осы домбыра. Өйткені кез келген жастардың ортасында гитара тартатындар бар, домбыра тартатындар бар, неше түрлі әндерді айтып көңіл көтереміз.
Ал той томалықтарға келетін болсақ, мен таныстарым бар, осы телебағдарламаға келді, менше өзі қазір Таргуде оқиды, Нұрбол мен Ербол деген негіздер. Өздері асаба, жас жігіттер, солар кәдімгідей достарымыз. Егер де бір тапсырыстар түсіп жатса, мейірман осындай тапсырыстар бар еді, осындай күні той бар еді деген сияқты тапсырысқа шақырып қалуы мүмкін. Ал негізгі өзімнің қалауыммен күнде той томалыққа шығамын деп айта алмаймын. Бірақ енді қоңырау келіп тұрса, бас тартпаймыз. Ал енді осы орайда бір таң сәріде бір керемет әсем әнді естісек бір. Иә, енді домбыраңыз арқылап келген екенсіз, енді сізге қолқа салайық. Керемет бір әніңізді орындап берсеңіз көрермендерге. Жаңа бері естіп жатырмын, бүгінгі тақырыптарыңыз сіз қаншалықты сый сыйлайсыз деген. Біздің қазақта сый сыйлау өте бір жақсы салт-дәстүр. Соның ішінде әртүрлі сыйлықтар бар. Қазақтар негізі қонақжай болғаннан кейін қонақтарды көп күтеді және әрбір келген қонақтан кәдесі сый сұрайды. Яғни мен де бүгін сіздерге бір кәдесі сыйымды дайындап келдім. Мархабат. Мархабат. Келді, енді балғынға жеше әннің өзі, ақан серінің өзінің қарындасына арнаған керемет сыйы деп айтықты болыншар. Әннен де сыйлы жасағандар өте көп. Мысалы енді Роза Бағыланым ағамыз Мәскеуден жүлделі фестивальден бас жүлде алып келген кезде, соған Манарбек Ержанов ағамыз сайра бұлбұлым деп тұрып тамаша әсем әнді ұсынған екен, енді сыйға тартқан екен. Бұның өзі бір әншілердің өнерлерінің бір-біріне деген тартқан сыйлыға. Ал енді өзіңіз осы домбыраны серік еттім деп жатсыз. Енді кейгезе бір іштей өкінішілік болмай ма? Бір арман, бәлкім өнер адам ба? Болуым керек еді деген. Сол өнер саласына қарай ойыссам деген сияқты кейде бір ой болмай ма өзіңізде? Негізі ой, ондай ой болмайды. Өйткені менде Аллаға шүкір медицина саласына оқып жатқандықтан, жаңа айтып кеттім, белсенділік өмірде де өзімнің ұстанымдарым бар. Аллаға шүкір, белсенділік өмірде де менің өнерім қалып қалған жоқ. Белсенділік өмірмен ақ өнерімді дамытып жүрмін деп есептеймін. Бұл өнер саласында жүргеннен гөрі бірдей пара-пар. Бұл маған хобби дейсіз ғой. Иә. Жаңа енді өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, осыдан қателеспесем 2 жыл бұрын жасаттым домбыраны деп. Сонда сіз неше жасыңыздан бастап домбыра тарта бастадыңыз? Жалпы өзіңіздің жақындарыңыз жаңа өзің септігін тигізді ма? Жалпы бұл аспапта ойнауды кімнен үйрендіңіз?
Я был да бір қызық оқиға. Біз негізі әулетімізде осындай домбыра тартатын, немесе бір гитара тартатын адам болмаған бір қызыға. Өнер жағынан бізде мүлдем ондай адам жоқ, туысқандардан болсын. Мен 6 жастан бері үйіміздің қасында бір көршіміз бар еді, Әнияш деген апайымыз. Әнияш деген апай өзі мектепте жұмыс істейді, музыкадан сабақ береді. Және сол кісі басқа осы көшейін балаларына домбыра үйрететін. Айына 1000 теңге етін ол кісіде. 1000 теңге айына? Да, аптасына бір екі рет шақырып тұрады өзі. Мен кішкентайымнан сондайға қызықтым. Әжеме айттым, үйдегілерге айттым. Атам бірақ қарсылау болды. Қой балам, біздің өлетімізде ондай домбыра тартатын, ондай өнерге жақын адам жоқ сенен. Сен ешерсе шықпайды деп, ханам қандай өнерге шықты. Иә, сен қайдан шықтың деген сияқты. Бірақ сонда да үйдегілер домбыра берді. Домбыраға сол Әнияш апайымызға бардып, сол кісіден үйреніп, осы 9-шы сыныпқа дейін үйрендім. Біраз. Яғни атаңыздың жаңағы ақ батасын алып отырсыз ғой сонда, иә? Иә, үйдегілер. Енді Құнанбайдың айтқаны бар ғой, Аллаға шүкір. Әулетімізде ешқандай ақын жазушы туылған жоқ деп. Енді нәтижесінде өмірге абай келді деп. Енді әрбір адам тоңғышы болмайды. Енді өнерге барам, өнерге баулы деген адам әрине біріншіден өнер деген адамның жүрегін тазартады дейді, ойын жинақтайды дейді. Расын айтқанда адамға бір өнер деген сыйластығын артады, өрісін кеңейтеді дейді. Ал енді осы домбыраның қызығын енді басқа да қай жақтарда көрдіңіз? Енді қазіргі таңда домбырасыға сұраныс. Сізге деген қызығушылық қаншалықты жиі болды осы қоғамда, жастар арасында, отырыстарда? Иә, әрине, отырыстарда негізі қазіргі жастардың көбісі отырысқа гитара апарғанды жиі көреді. Иә, ұнатады. Гитарамен ән айтады. Мен кез келген туған күнге, тойға болсын, барарда өзімнің гитарамды емес, домбырамды алып барамын. Ол жақтағылар таңғалады. Домбырамен келіп туған мейірман деген сияқты. Бірақ мені танитын кісілер көбісі біледі мен домбырамен жақсы ән салатынымды. Сондықтан мен домбыра алып келгеніме қуанады той томалақтарда, туған күндерде. Жастар арасында домбыра тарту, домбырамен ән айту әрине көп сұранысқа ие. Аха, Мирман, енді осы тұста саған бір сұрақ қоя кетейінші. Жалпы енді қазіргі таңда осылай домбыраны жанына сергеткен жандар қазақи бағытта бір жаңашылдық ойлап табамыз дейді. Той томалақта бір QR-код арқылы келін беттерін ашып жатыр ғой. Соған кейбір осы белсенділеріміз, қоғам белсенділері өздерінің пікірін білдіріп жатады. Кейбіреулері керісінше осы ұлттық аспапты дәріптеп жаңа бағыт бойынша жасап жатса, неге қолдамасқа дейді. Ал енді бірі жоқ, қазақылықтың өзі есен қып тұратын осы аспапта баяқша қала бергені дұрыс еді. Бұл мазақ қылу деп айтады. Енді соған өзіңнің көзқарасың қандай? Әрине, QR-код арқылы ол қазір YouTube арналарында жиі неғып жүр. Қабдол есімді блогер мен көргем. Неше түрлі бет ашарын көрдім. Ол кісінің бет ашарлары керемет. Қазір қазақи әндермен, жаңағыдай халық әндермен емес, қазақи әндермен. Қазіргі хит әндермен. Иә, туысқандарды шақырады. QR-код арқылы ақша жинау, меніңше ондай өрескел қылып кетудің қажеті жоқ. Мен білуімше ол жаңа келінің бетіне ақмата жайғанда үлкен QR-кодты қойды ол кісі. Негізі әрине ол қазақтың салт дәстүрі беташар болғаннан кейін, беташар қазақтың ырым-жырымына, жақсы келгеннен, қасиетіне келгеннен, беташардың да өз қасиеті бар деп ойлаймын. Сол үшін жаңағы QR-кодты мынандай қылып қойғаннан көрі, алдында тұрған киіз үйге жасырып қойсын деген сияқты. Өйткені беташарда келінің бетін көруге келген туысқандар жаңағыдай салып жатады, ақша салып жатады, жаңағы әнші жігітке, тамада жігітке деген сияқты. Қосымша. Иә, қосымша ақшалар салып жатады. Әрине QR-кодпен ол кезде ыңғайлы. Бірақ андай ел алдында өрескел қылып кетудің қажеті жоқ. Сол енді Қазақстанда осында кейбіреулер айтып жатыр, бірақ енді не болғанда бұл беташар деген бұл ақшаны әшінен бұл ақшаға бір ақша жасау емес той иелері. Бұл дос бар, дұшпан бар, туыстарға бар, өзінің ағайын жұртшылығын бар екенін көрсету тостағандағы ақша арқылы. Расын айтқанда ақшаның көбейген сайын, саны артқан сайын бұл бар екенін, жалпы бұл жерде ешқандай ақша жинау емес дегенге ескерте кетейік барша біздің көрермендерімізге.
Енді сөзде сұрау болады. Я, Мирман, енді осы тұста көпшілік көрерменге біздің Рауан бағдарламасының тұрақты көрермендеріне өзінің айтар ойын қалдырар пікірің болса, мархабат, сәлем жолдасаң болады. Өзінің қолдаушыларыңа, жақын жандарыңа деген секілді. Әрине, осы Рауан бағдарламасын пайдалана отыра, мен бүкіл қазақстандарға қайырлы күнді тілегім келеді, қайырлы таңды тілегім келеді. Қай жандардың бір жақсы ниет, жақсы дұғалары болатын болса, сол кісілердің дұғалары қабыл болсын дегіміз келеді. Бүгінгі күндеріне сәттілік тілегіміз келеді. Ал арнайы Рауан бағдарламасына жұмыстарыңыз алға баса берсін, айтар сөздеріңіз таусылмасын, қонақжай екендеріңізді көрдік, қонақтарыңыз таусылмасын дейміз. Істеріңізге береке берсін дейміз. Рахмет. Я сағанда алдағы уақытта тек қана шығармашылық табыс тілеймін. Енді қымбатты Рауан бағдарламасын тұрақты көрермендері, осы тұста біздің бағдарламамызға хабарласқан көрерменіміз бар екен. Я, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң. Алло, қайырлы таң, сіз тікелей байланыстасыз. Теледидардың даусын төмендетіп. Теледидардың даусын сәл басып, бізге даусыңызды нақтақ анық-анық сөйлеп, өзіңіздің пікіріңізді жолдасаңыз. Я, қымбатты көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Қайырлы күн, қалыңыз қалай? Мен не құрым, естіліп тұр ма? Естіліп тұрсыз, уайымдамаңыз. Бір минуттерім. Екі бит күтуге дайымыз. Қымбатты көрермен, теледидардың даусын сәл бәсеңдетіп, телефонға қарай кішкене жақындасаңыз, бізге даусыңыз анық естілу үшін. Я, теледидардың даусы біздің, сіздің жақын даусыңызды естуге кедергісін тигізіп жатыр, осыны ескерте түссек. Я, қымбатты көрермендер, енді техникалық ақауға байланысты, біздің байланысымыз үзіліп кетті. Десек те, енді арнамызда Рауан бағдарламасын әрмен қарай жалғастырамыз. Келесі кезекте әсем әнге берсек. Қабыл алыңыздар. Әсем әннен кейін бізде бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Қадірменді құрметті көрермен. Ендеше бүгінгі біздің тақырыбымызды тағы бір ескертейік. Бүгінгі біздің тақырыбымыз сыйлықты жиі жасайсыз ба деп алдында отыр аталған тақырыпта. Сұрақтарыңыз, ой пікірлеріңіз болса, байланыс нөміріміз 45-38-00. Қоңырау шалыңыздар, пікір білдіріңіздер. Сіздердің пікірлеріңіз біз үшін аса маңызды екенін жеткізе кетейік. Ал енді тақырыпқа байланысты біздің студия төрімізде, қонақжай студия төрімізде керемет жайдарлы мейманымыз да бар екен. Ендеше Шариза таныстыра өтсін. Я, қымбатты көрермендер, Рауан бағдарламасында қонақта Ақбөпе Әмірбекова. Қайырлы күн, қалыңыз қалай? Қайырлы күн. Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, рахмет. Жалпы таңыңыз қалай атты? Әлхамдулиллах, жақсы, Алланың қалауымен. Рамазан айы мүбәрәк болсын дейміз біріншіден. Екіншіден енді бүгін осы орайда таң сәріде жалпы ауыз бекіткен жандарға енді сабыр тілейміз біріншіден. Дәл осы шоколадтарды көрсетіп отырып. Енді осындай керемет кіші кәсіптің қолға алған екенсіз. Бұл кәсіппен айналысып жатқаныңызға қанша уақыт болды? Бұл кәсіппен айналысып жатқаныма дәл бір жыл, бір ай болды. Былтыр 2022 жылы февраль айында бастағанмын. Алланың қалауымен. Осы бір жыл болды. Осылай шетінен дамытып келе жатырмын. Аха, өте тамаша. Қазіргі таңда енді қасиетті Рамазан айында бір жақындарыңызға сыйлайтын ерекше сыйлық қой. Сол себепті қымбатты көрермендер, егер де жақындарыңызды қуантамын десеңіздер, осындай бокстарда сыйлыққа берсеңіздер болады, және де Ақбөпе ханымға тапсырыс берсеңіздер болады. Ол кісі сіздерге барлығын түсіндіріп, әдемілеп көрсетіп беретін болады. Мінекей өздеріңіз көріп отырғандай тамаша. Өте әдемі қапталған соңғы үлгіде керемет. Жалпы жаңа айта кеттіңіз ғой, қателеспесем, бір жыл уақыт болды дедіңіз, айналысып жатқаныңызға. Бұндай кәсіппен айналысуға кім түрткі болды жалпы? Кім септігін тигізді өзің деген сияқты ғой. Аха. Біз өзіміз бір әкеден, бір анадан 5 бауырымыз, 2 ағам, 2 әпкем бар. Сол ауылдағы қара шаңырақтағы 2-ші ағам. Өзім тәулік дейді, суткалап жұмыс істейтінмін. Алатын ақшам 4,5 болатын. Ағамның ұлы Алматыда оқиды. И осы клубникамен айналысатын. Яғни құлпынай сатады, иә? Аха. Ағамыз звондап, қашанға отырасың тәулікпен? Алатын 4,5 барсайшы, үйренсейші, көрсейші деп. Оның алдында да айтқан. Біз анау жылы орнымыздан тұрғымыз келмейді ғой, үйреніп ыңғайлы.
комфортно болды, жылжығымыз келмейді. Сосын жаңағы рисковать етуге қорқамыз. Істей алам ба, алып кете алам ба деген сияқты. Қорқыныш болды, өзімде қорқыныш болды. Үндемей жүрген, енді ағамыз звондап хабарласқаннан кейін келістім де, жұмыстан сұранып, Алматыға барып, інімнің қасында 2-3 күнде үйреніп келдім. Алла разы болсын ол кісілерге. Алланың қалауымен және ағаммен інімнің арқасында осы кәсіпті бастап отырмын. И және де уже келгеннен кейін бір сарында болмас үшін уже мен өзіміз дене бастадым. Мастер-класқа қатыстым. Өзім идеялар создавать еттім. Тек қана клубника емес, банан қостым, одан кейін фенике қостым. Иә, енді осы қасиетті Рамазан айында енді ауыз бекіткен жандар үшін жаңа аузын ашу құрмамен сүннет деп айтып жатады ғой. Енді осындай берекелі кәсіпті басып жатыр екенсіз, сізге тек қана бір табыс тілейміз. Жалпы өзіңіз жаңа айта кеттіңіз ғой, өзім іздене бастадым. Құлпынай мен көрдім, банан мен көрдім, осындай финики мен көрдім деп. Енді тапсырса жалпы жиі түсіп тұра ма осы? Рамазан айында әсіресе енді құрмаға көп тапсырыс түсетін шығар. Аха, альхамдулиллах, тапсырыстар өте жақсы. Тем более қазір Рамазан айында финики қатты неде сұранысқа ие. Ал клубника ол ешқандай сезон таңдамайды және талғамайды. Жыл 12 ай бойы сұраныста. Яғни қолжетімді. Аха. Ал енді ең басында жасағанда бұның қызығын жалпы інілер көрген шығар деп ойлаймын. Енді бірінші бала шағалар. Иә, үйде басында енді өзіңіз де көрген шығарсыз. Иә. Жасап жүріп. Басында енді түрлі келеңсіз жағдай болады ғой енді үйде. Үйренгенше қолың неғанша түрлі анау дұрыс болмай қалса балалар жей салады деген сияқты. Дұрыс шықпай қалса, дұрыс шықпай қалса өзіміз қолдана саламыз деген сияқты. Түрлі келеңсіз жағдайлар болды. Енді бәрі бірден жаңағы опытный болып кете алмаймыз. Өстеп сондай қателіктерден сабақ алып, осындай нәтиже шығаруға болады. Ол қателікті келесі қайталамас үшін содан сабақ алып, ізденіп, жан-жақты болып осындай нәтиже шығарамыз. Қазіргі таңда ше енді балалар кішкентай балалар мазан алмай ма? Қазіргі таңда уже балалар чекісі келмейді. Толықты. Күнделікті иә көріп жеп жүрген соң оларға айфон голдымызды алып берсеңіз жетеді. Ақыры қаржы түсіп жатыр ғой дегендей әңгімелер кететінсіз ғой енді. Дұрыс енді жалпы енді жаңа өзіңіз айта кеттіңіз ғой тәуекелге бел байлап осы кәсіпті бастадым деп. Енді сіз секілді жандар негізі көпке үлгі ғой. Жылы орнынан енді қозғалғым келмеді, бастапқы уақытта қатты қорықтым деп жатсыз. Енді сол еткен еңбегіңіздің жемісі мінекей бүгінгі өзіңіздің жасап жатқан кәсібіңіз. Жалпы енді қызметкерлеріңізге тоқтала кетейік, осы жағдайда өзіңіз ғана жасап барлығын сатасыз ба? Бұны шамамен дайындауға неше уақыт кетеді? Сізге мысалы тапсырыс беру үшін жаңағы қанша уақыт бұрын дайындау керек алдын ала? Ескертіп айту керек деген сияқты ғой. Қызметкерлердің қатарына әлі қосылған жоқпыз. Алланың қалауымен ниет етіп, оған талпынып жатырмын. Қызметкер, яғни өзіңіз қана қазір жасайсыз. Өзім және қызым оң қолым, балам көмекшім. Үшеуміз үйде жасаймыз. Тапсырыс беру үшін осындай бокстарға бір жарым сағат кетеді. Ал букет дейді ғой, гүл ретінде. Оған бір жарым екі сағаттай кетеді. Енді алдын ала тапсырыс берсе, асықпай уақытында жасалған дұрыс. Ал кейбіреулер жаңағы тез арада маған қазір бір жарты сағаттың ішінде керек дейді. Сол кезде енді қолымыз бос, тапсырыс болмаса, жылдамдатып жасап беруге тырысамыз. Енді айтып жатады ғой, енді етікке жарамайды деген секілді бізде ойлағанбыз ғой, енді басында енді өздеріңізде жиі пайдаланасыздар ма жоқ. Ал енді осыны өздеріңіз қаншалықты сыйлық ретінде сыйлық ұсынып тұрасыздар, негізі сыйлық жасап тұрасыздар ма? Бүгін біздің тақырыбымыз да сыйлық. Көбі сіздерден сыйлық сатып алады. Өздеріңіз енді сыйлық беріп тұрасыздар ма? Иә, өзім сыйлық бергенді өте жақсы көремін, жақсы қабылдаймын. Қай жерге барсам да қолыма клубникамды болсын, шоколадқа батырып, или шоколадқа батырмай алып барам, басқа да сый. Ол мен жүрген жерде мен құр қол жүре алмаймын. Енді қонаққа жиі шақырмаймын осының арқасында. Асында түсте кешке бір. Тәтісін арқалап келеді ғой деп. Қонаққа жиі шақырады, тырысамыз. Бірақ ол кезде жылдамдық жетіспейді. Сондықтан шоколадқа батырып үлгермей қалуым мүмкін. Бірақ басқа да сый апарамын. Ал енді сыйлықты қаншалықты жей аласыздар?
Ал, өзің жалпы, сыйлықты қаншалықты жей аласыз? Сыйлықты ма? Ағайын, туыс, жақындар. Ағайын, иә. Бауырларымнан, сіңілдерімнен, туыстардан сыйлық жей алам дегенде. Бұрында ай сайын, апта сайын деп айта алмаймын. Аха, өз бір белгілі бір өзінің сый беретін. Мерекеде. Аха, мереке болсын, мереке болмасын. Себепсізде жасалатын күндер болады. Енді ризалығымен берген сыйлық бәрібір енді адамның көңілін бір қуантады ғой. Әрине. Енді жаңа айта кеттіңіз ғой, ізденістің арқасында біраз түрлерін жасап шығарып жатырмын деп. Енді мысалы жеке-жеке тоқтала кетейікші, құлпынайға, бананға, осы құрмаға бір неше уақыт сақтау керек мерзімін? Құлпынайдың бұл жердегі мерзім, сақтау мерзімі сәлік азырақ. Холодильникте тоңазытқышта тұрса 24 сағат сақтау керек. Яғни бір күн. Аха. Ал жай комната температурасында 12 сағат сақталады. Бананда сондай. Өйткені анау құлпынай мен бананның порлары шоколадқа батырғаннан кейін демала алмайды да. Сүнген ішінен ол ашып тез бөлініп кетеді. Ақ құрманың ешқандай несі жоқ, мерзімі жоқ. Ең шыдамдысы ол құрма дейсіз ғой. Айында осы ең өтінісі құлпынай секілді. Ең өтінісі құлпынай. Қазір енді трендте ғой, әлеуметтік желіге жазсаң да көп дүкендер бірден шығады. Бұнда енді мода дейді ғой, трендте шығады деп жатыр. Енді бұның шамамен қанша уақыт кететін секілді бұның өзі. Менің ойымша бір осы құлпынай шоколады бір осы күн батыстан шыққанша бір жалғасын таба беретін секілді мен үшін Қазақстанда. Яғни құлпынай шоколадпен дәуір ұзаққа жүретін секілді деп айтып жатыр да әріптесім. Сіздің көзқарасыңыз қалай? Енді бұл да уақыт екпінімен жайлап біздің трендке енген бір тәттінің түрі ғой. Қайтадан шығуы мүмкін бе осы? Жоқ, шықпайды деп ойлаймын. Осы қалпында қалып кетеді. Алатын адам кәсіпті алып кете алады. Біз қатарлы бастаған кәсіпкерлер бар. Біз бір-біріміз мысалға конкурент санамаймыз. Біз керісінше бірігіп құлпынай аламыз, бірігіп финик аламыз деген сияқты. А біз өгізде біздің бастаған кезде біз Тараз қаласын азырақ айтын. 5-6 адам. Қазір енді жаңбырдан соң шыққан қозғұйрықтай жастар бәрі бастап жатыр, істеп жатыр. Алла берекесін берсін. Бірақ алып кететін адам алып кетеді. Дұрыс айтасыз. Осы орайда тағы бір сұрақ қояйын. Мысалы енді осыдан басқа да көптеген сыйлық жасаудың түрлері бар. Мысалы енді қазірдің қорап ішіндегі сан түрлі сыйлыққа мысалы шоколадтардан құралған сыйлық жасап береді, болмаса гүлдерден бір сыйлық жасап береді. Сондай бір дүниелер жасамайсыздар ма? Аха, жаңағы киндер бокс дейді ғой. Киндер бокс ондай да жасаймыз. Яғни бұдан бөлек жаңаша түрлері бар. Сол жақсы айта өтсеңіз енді. Аха. Бұдан да бөлек жаңа киндер бокс дейді ғой қазіргі түрде. Киндер боксын жүрекше және домалақ тәрізді, болмаса корзинаға жинап береміз. Ол яғни тапсырыс берушінің, тұтынушының талғамына қарай жасап беремін. Өзі хабарлас, маған мынандай сумаға корзина жинап беріңізші, болмаса жаңа жүрекше жасап беріңізші десе, сол кісінің өзінің талғамына, қалтасына қарай жасап береміз. Енді басқа да оның кеңейтудің қандай жолдарыңыз бар сіздің? Енді тек қана осымен шектелмейтін жастар. Жоқ, мен Аллам қалауымен енді көреміз, иншалла. Ары қарай дамытып, студия дейді ғой, яғни шеберхана, болмаса кафетерий дейді ғой, қазіргі немен айтқанда. Сондай ашсам деп, соған әрекет етіп, ниеттеніп жатырмын. Аха. Иә, қымбатты енді Ақбөпе ханым, біздің осындай қонақжай бағдарламамызға келіп, өзіңіздің ойыңызды бөліп, осындай керемет тәттілеріңізді алып келіп көрсеткеніңіз үшін алғысым шексіз. Қымбатты көрермендер, егер де тапсырыс берем десеңіздер, Ақбөпе ханымға хабарласыңыздар, ол кісі сіздерге осындай тәттілердің түр-түрін жасап береді. Ал енді келесі кезекте біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырып, әсем әнге берсек. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер, сіз күні бойы сергек әрі көңілді жүргіңіз келсе, сіздерді Fitness Blitz жаттығу залының жаттықтырушыларымен бірге жаттығуға шақырамыз. Ендеше жаттығуымызды бастаймыз. Бірінші кезекте қолымызды белімізге қоямыз.
мойнымызды оңға және солға бұрамыз. Оңға және солға. Келесі кезекте алдыға, артқа. Жақсы, ендеше оңға екі рет, солға екі рет. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы, тамаша келесі жаттығуымыз. Қолымызды алдыға екі рет, артқа екі рет айландырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы, керемет, келесі жаттығуымыз. Қолымызды белімізге қоямыз, белімізді оңға екі рет, солға екі рет айландырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығуымыз. Қолымызды тіземізге қоямыз, және тіземізді оңға екі рет, солға екі рет айландырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Келесі жаттығуымыз. Аяғымызды ұшына қоямыз. Аяғымызды оңға екі рет, солға екі рет айландырамыз. Қолымызды белімізге қоямыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі аяғымызды. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы, тамаша. Келесі жаттығуымыз. Отырып тұрамыз, қолымызды алдымызға созамыз, отырып тұрамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығу. Аяғымызды ашамыз, қолымызды екі жаққа қарай созамыз, оң қолымызды сол аяғымызға, сол қолымызды оң аяғымызға жеткіземіз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Келесі жаттығу. Қолымызды алдыға созамыз. Оң тіземізді сол қолымызға, сол тіземізді оң қолымызға тигіземіз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Тіземізді қатырек көтереміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Келесі жаттығуымыз. Қолымызды артымызға қоямыз. Және аяғымызды қолымызға тигіземіз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы, келесі жаттығуымыз. Жерге жатамыз, қолымызды, кеудемізді жерден көтеріп жаттығуын жасаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жақсы. Ендеше, құрметті көрермендер, бүгінгі біздің жаттығуымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Я қымбатты көрермендер, эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз жиі сыйлық жасайсыз ба деп аталынады. Тақырып аясында айтар ойларыңыз, қалдырар пікірлеріңіз болса, мархабат, біздің байланыс номерімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс номеріміз 45-38-00. Енді қымбатты көрермен, біздің таңғы бағдарламамызға тағы да бір ерекше қонақтарымыз келіп қалды. Ендеше таныстыра кетейін, Маржан Ербекеева, Әсем әуен тобының жетекшісі. Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай, таңдарыңыз қалай атты? Саламатсыздар ма, өте жақсы. Осыяққа келгенімізге өте қуаныштымыз. Мына бүлдіршіндерді өнерлерін тамашалауға сіздерге алып келдік таныстыруға. Енді Маржан ханым, өзіңізге тағы бір екі сұрақ қоя кетсем. Жалпы осындай кішкентай бүлдіршіндермен жұмыс жасау қиын ба? Енді қиындығы мен қызығы қатар жүретін саланың бірі ғой осы. Дұрыс айтасыз, әрине өнер бағыты болғандықтан бұл оқушылардың арасында қиыншылықта туындайды. Жақсылықтар өте көп. Әрине ол жаңағы әнді орындау барысында қиыншылықтар, кейбіреулері тез айтады, кейбіреулері қалып қояды деген сияқты. Қабылдаулары да әртүрлі. Әрине олардың бәрінен жеңуге біз тырысып, өнер бағытындағы жұмыстарды ары қарай жалғастырамыз. Енді бір кезерде осы жарысқа дайындау барысында бір ата-аналар тарапынан бір келіспеушілік деген сияқты болатын шығар, ә? Сонда кезде енді қалай шешесіздер, мысалы сіздер
балалардың, әр баланың көңілін аулау деген секілді. Жарыс алдында балалардың қобал жуын қалай басасыздар? Біз байқауға апаратын кезде ол баланы дайындаймыз. Мысалы, ол маңызды бас жүлде алу, маңызды орын емес, маңызды ол өзін-өзін көрсету, әнін халыққа жеткізу деп. Оны ата-аналар да біледі. Ондай қатты қиыншылықтар бізде туындамайды. Өйткені бәрі байқауға барып жүрген балалар. Ондай қиыншылықтары жеңілдер қатармен жүреді деп ойлаймын. Енді жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз жүйесіл жасайсыз ба деп алып отырмыз бағдарламамызда. Енді өзіңізге сұрақ қояйыншы. Жалпы енді жетекші болғаннан кейін осындай кішкентай балалар енді сізге өзіңізге сыйлық деп есептейміз. Осындай тәп-тәтті бүлдіршіндер сіздің жасаған жұмысыңызды, еңбегіңізді одан әрімен бір жаңа көрсетіп, еткен еңбегіңізді еселеп жатсашы. Сол себепті бір енді жалпы өзіңіз жақындарыңызға сыйлық сыйлағанды ұнатасыз ба, әлде бір сыйлық алғанды ұнатасыз ба? Әрине, өте керемет сұрақтыңыз болды, сұрағыңыз. Сыйлық алу және оны сыйлау деген өте үлкен мәртебе. Оны кішкентай болсын, үлкен болсын, ол сыйлық алған көңілге байланысты, көңілді болып. Әрине, ол сыйлықтың жаман жақсысы болмайды, әр сыйлықтың өзінің орны болады. Жас ерекшеліктеріне қарай ол сыйлықтарды таңдау барысында көңіл бөлеміз. Сыйлық беру өте жақсы деп ойлаймыз. Алғанда жақсы, бергенде жақсы, көңіл күй үшін. Я рахмет Маржан ханым, енді кішкентай бүлдіршіндерге сұрақ қойсақ, сәлем, яғни бұл бізде Әсем әуен тобы. Қалайсыңдар, көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Аха, күндерің қалай басталды? Біздің студия ұнап жатыр ма сендерге? Иә. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбын жиі сыйлық аласыз ба деп қойып отырмыз. Жалпы осы тақырып аясында өздеріңнің ата-аналарыңа, ұстаздарыңа, жақындарыңа сендер жиі бір сыйлық жасап тұрасыңдар ма? Иә. Аха, қандай сыйлық жасайсыңдар мысалға? Ең ерекше, ең әдемі өздерің аналарыңа. Әйбе. Мен өз қолымнан анама гүл жасап беремін. Гүл жасап бересің, молодец. Тағы. Айта ғой, ойларыңды айта беріңдер, емін еркін. Мен анама гүл беремін. Гүл бересің, аха. Достарыңа бере ғой. Сен қандай сыйлық бересің анаңа, әпкеңе? Көңіл, шаттық беремін. Көңіл, шаттық, тамаша. Мен анама ән айтып беремін. Аха. Мен анама үй жинауда көмектесемін. Аха, өте тамаша балалар. Жалпы енді сендер енді сахнада жүрсіңдер, сондықтан да енді қобалжымаңдар, барлығы баяғыда емін еркін сұраққа жауап бере беріңдер. Жалпы осы бибилеу кезінде, сендерге ән айту кезінде бір қиындық болады ма мысалға? Қорқу деген сияқты, жоқ әлде билегілерің келмесінде бір кездер болады ма? Жоқ. Яғни бәрі жақсы. Яғни түсінікті, сендер керісінше биді, ән айтқанды жақсы көресіңдер, иә? Иә. Иә, қымбатты Рауан бағдарламасының көрермендері, ендеше осындай кішкентай ғана бүлдіршіндеріміздің дайындап келген бізге сыйлары бар екен. Бірге тамашалауға шақырамыз. Мархабат. Әсем әуен тобының орындауында Ұшқын Жамалбек ағамыздың "Біз бақытты баламызды" қабыл алыңыздар. Ендеше балапандар, сахнаны сендерге қалдырдық. Өз өнерлеріңді көрсете беріңдер. Баламыз, туған жерде ер жеткен, біз бақытты баламыз.
тамаша, балалар, өнерлерің өрге жүрсін, әнді өте тамаша орындай декенсіндер. Қымбатты көрермендер, Әсем Әуен тобының орындауында біз бақты баламыз әні дәл қазір сіздерге жол тартты. Қымбатты көрермендер, енді біздің Рауан бағдарламасының бүгінгі тақырыбы жиі сыйлық жасайсыз ба деп алып отырмыз. Осы тақырып аясында сұрақтарыңыз немесе айтар ойларыңыз болса, біздің байланыс номерімізге хабарлассаңыздар болады. Енді қымбатты көпшілік көрермен, бүгінгі Рауан бағдарламасына осылай қымбатты Маржан ханым балаларыңызды алып келіп, осылай ерекше өнерлеріңізді көрсеткендеріңіз үшін алғысымыз шексіз, өнерлеріңіз өрге жүзе берсін дегіміз келеді. Балалар, сендерге тек қана сәттілік тілеймін, алдағы уақытта осылай жүлделі орындарды ала беріңдер, керемет жетістіктерге жете беріңдер, бастысы ата-аналарыңды, жақындарыңды қуантып жүре беріңдер. Ал енді қымбатты Рауан бағдарламасының көрермендері, осындай балалардың керемет өнерінен кейін біз әрмен қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Эфирден алыстамаңыздар, ендеше ортада Әсем Әуен. Осындай тамаша әсем әннен кейін бізді айналып толғанып бағдарламамыз әрі жалғастырсақ, ендеше студиямызға кезекті де мейманымыз келген екен. Енді уақыттың таянызын ескеріп, бізде уақыт созбай қонағымызбен сұхбаттасуды бастасақ, ендеше Шариза, таныстыра өтсең өзің. Бүгінгі біздің студиямызға келген қонағымыз Нұрсұлтан Алмахан. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Біздің қонақжай студиямызға қош келіпсіз. Енді бүгін тақырып жиі сыйлық жасайсыз ба деп алынып отыр. Енді жиі сыйлық жасайсыз ба деген сұрақ көрмесе жігіттерге қойылатын сөзсіз. Енді өзің қаншалықты жиі сыйлық жасайсыз? Көбінес анама сыйлаймын ба? Көбіне анаңызға сыйлайсыз, иә? Сегізінші наурыз, халықаралық әйелдер күні, қыздар, жақсы көретін қыздар бар. Өзіңізді таныстыра кетіңіз, жалпы қай жақта оқисыз, қай жақта білім аласыз? Жамбыл политехте оқимын. Нешінші курста оқып жатырсыз? Қандай мамандық бойынша? ТЭЦ. Завод. Завод. Жалпы енді шығармашылыққа, өнерге келуіңізге кім түрткі болды? Жалпы мамандығыңызбен шығармашылық ежағы екі бөлек, иә? Түрткі дегенде просто былай қарадым, гитараны бір айда үйрендім. Бір айда гитараны үйреніп шықтыңыз? Иә, бір ай. Тартып атқаны бір жыл олды. Гитара не үйренем дегендерге қарап отырсам, оңай сияқты. Домбыраны бір 5-6 ай. Ең бастысы ол ниет қой. Кез келген іске жақсы ниетпен бастасаң, онда ол берекелі болады. Ал енді бір кез келген нәрсені үйрену үшін бір қызығушылық пайда болады. Біреудің ән айтқанына қызығасың, біреудің әнге қызығасың. Басқа дүниелерге ғашық болған кезде де бір қызығушылық пайда болады. Өзіңде қызығушылық неден пайда болады? Қызығушылық ағам туған күнде бір қызық болған менде. Ағам туған күнде басталған ол. Сөйтті де ағам гитарасын тастап кетті үйге. Сөйтті де бір айдай қалды үйде. Содан үйреніп алдым. Ютубтан қарап. Құр жақтылар ғой ақырды. Ағам да жоқ, емін еркін деп. Ал енді осы ең бірінші үйренген әні қай ән болды? Қиялдағы ару. Қиялдағы ару. Енді бір әнді үйреніп алып, бір талай отырыста сол әннің бір зиесін шығарып, шаңын шығарып, талай құлақты мезгілдеткен жарыс. Енді жалпы айтып жатырмыз ғой, кез келген адамға бір істі бастау үшін шын ниетпен кірсе азғана уақыт кетеді деп. Енді осы аспапты бір айдың ішінде үйренген екенсіз. Енді кейбір жақын достарыңыз, бір туысқандарыңыздың арасында бір қолқа салатындар бар ма? Келіп кетші, осындай өнеріңді көрсетіп кетші бір отырыста деп шақыратын шығар енді? Шақырады, иә. Той томалаққа қаншалықты жиі шығасың? Той томалаққа қаншалықты жиі шығасың? Көп емес, ара арасында шығам. Енді Қазақстанда кез келген әнді былай ритмге келтіре аласың ба? Әлі де үйренетін бар ма? Үйренетін бар әлі. Ендеше бізде сыйлық өзінен күтеді десек, енді біздің сыйлық өнер сыйлығы қонақ кәде, әрбір қонақты бір қонақ кәде сыйы болады дейді. Яғни бүгінгі тақырып аясында өзі жалпы сыйлыққа алып отырмыз ғой, енді өзіңнің дайындап келген өнерің болса көрсетсең, мархабат. Сегіз қайда асығаты ләңгін ағын, доп теуіп кезіктері бар байлаған. Апырай түсінмеймін осын неге, мәңгілік құлап олып қалмайды адам, есеге қандай жаман. Бар толыс құрбайды сыныптағы,
Ал, көзқарақта көрермен қауымы артында Рауан бағдарламасы өз жұмысын жалғастыруда. Бүгінгі біздің тақырыбымыз, сіз сыйлықта жиі жасайсыз ба деп алынып отыр. Егер аталған тақырыпта сұрақтарыңыз, ой-пікірлеріңіз болса, әлі де қоңырау шалып үлгересіздер. Байланыс нөміріміз 45-38-00. Қоңырау шалыңыздар, жеке мардымды ой-пікірлеріңізді білдіре отырыңыздар. Сіздердің қоңырауларыңыз біз үшін аса маңызды. Ал енді сіздерге керемет сұхбатты құру үшін әріптесім келесі меймандар таныстыра өтсе. Қымбатты көрермендер, Рауан бағдарламасының келесі қонағы Бибігүл Несіпбаева және де шәкірті Диас Арапбаев. Қайырлы күн, саламатсыздар ма, көңіл-күйлеріңіз қалай, қош келіпсіздер бағдарламаға. Саламатсыздар ма, қош келдік. Оразамыз қабыл болсын болып жатқан. Біз мектеп олимпиада және мектептен тыс іс-шараларды өткізетін облыстық орталықтан келіп отырмыз. Диас Арапбаев менің шәкіртім. Республикалық, облыстық, жаңағы халықаралық конкурстардың жүлдегері болып жүрген жігіт. Болашақта осы өнер жолын таңдап отыр. Биыл бітіретін 9-шы сынып бітіреміз. Сонымен жоғары қарай жаңа колледжге барсақ деген өнер жағына өзін бағыттап отыр. Диас, Қазақстанда енді ән айтып барша өзіне бір кіші ұлғырым болсын бір тыңдармандарым бар. Енді ән айтып жүргеніне қанша уақыт болды? Қанша жастан бастадың? Мен ән айтып 10 жасынан,
9-10 жасынан бастадым. Микрофонға сөйле ғой. 9-10 жасынан бастадым. Ең алғашында мен 4-ші класта бастаушыда бастауш бітіретін кезде концертте менің ұстазым ән айтқызған етін. Сол ән айтқызғаннан кейін мен өзімнің әнге деген икем бар екенін білдім. И сол уақыттан бері мен мектеп қабырғасында жиі ән айтқыза бастады. Сөйтіп мен өзімнің өнер жолын әншілігімді дамытқым келді де 6-шы сыныпта, яғни 12 жасында мектептен тыс шараларды өткізетін орталыққа вокал үйірмесіне қатыса бастадым. Енді баланың өнерін негізі ата-анадан гөрі ұстазы бірінші таниды дейді. Енді бізге 6-шы сыныптан бастап келді. Біздерде ол жерде балалардың жаңағы қабілетіне қарап таңдаймыз жақсы. Содан бері бізден дәріс алып келеді, бірнеше жаңағы конкурстарға қатысады. Өзінің жаңағы икемі де бар, қызығушылығы да бар. Сонымен жұмыс жасап жатырмыз. Енді Бибігүл ханым, жалпы жаңа орталық туралы айта кеттіңіз ғой. Онда қазіргі таңда енді қанша шәкірт тәрбиелеп жатырсыздар? Енді біздің орталығымыз облыстық көлемде болғаннан кейін бірнеше үйірмелеріміз бар. Тек ән ғана, вокал ғана емес, домбыра үйірмесі де бар аспапта. Қобыз, жетіген, шертер, аспабымыз бар, би бар. Биден де бірнеше халықаралық жүлделеріміз бар. Барлық үйірмелерден жетістіктер бар. Сонымен қатар мен қазіргі негізі ша дайындап отқан бізде бағдарлама бойынша топтық сабақ өтеміз. Жаңа өнерлі балаларды жеке де алып өтеміз. 60 баламен жұмыс жасап отырмын қазір. Тамаша. Енді Диас, жалпы енді өзің туралы айта кетші, жалпы осы өнерге келуіңе, ән айтуыңа бірінші кезекте атаның қарсы болған жоқ па? Әлде олар сені осы ән айтқаннан бастап қолдап келе жатыр ма? Мен өзім ата-анам кішкентай кезімнен мен ән айтамын деп айтқан өзінде мені ең алғашында қолдады. Маған өте көп деген мотивациялар беретін, тек қана мені қолдайтын, тек қана мен ата-анам артқа тарту деген сөзді білмейтін, мен қалаған нәрсенің бәрін істеп беретін. Мен мысалы үйірмеге қатысам десем, үйірмеге қатыстырып, мені бақылап, қадағалап, әншілік жолында өзі қадағалап отырады. Енді өзің қандай әндерді айтқан ұнатасың? Қандай әнші өзің әрбір адамның бір кумирі болды өзің? Маған байыппен орындалатын кішкене классикалық бағыттар ғана ұнайды. Және эстрадный әндер болды. Кумирің енді өнер жолында? Байыпты әндер болды сол, жай орындалатын. Ал енді болашақта қай әншімен дуэт айтқың келеді? Болашақта мүмкіндік туып жатса, енді үлкен сахналарға шығып жатсаң. Мейрамбек Беспаев. Өте тамаша. Қазақстанда енді әншілер екі түрі бөлінді, біреуінде айтып жатамыз, жаңада айтып кеттік. Дәстүрлі ән, эстрада әнін бөліп, эстрада әнін өзі екіге бөліп кетті. Біреуі жаңаға Төреғали бар, Ернар Айдар бар, Қайрат Нұртас бар. Ал екінші бөлік жаңа Садыр Айдин дейді, Калифорния дейді. Заманауи. Заманауи әнін. Енді өзің қай бағытты ұстанамын? Енді өзіме заманауи бағыттардың айта. Мысалы, қай әншілер? Мысалы, маған Садыр Айдин и Жақ Халептің әндері қатты ұнайды. Мысалы, Садыр Айдиннің әндерінің өзінің өте көп мағынасы бар. Ал Жақ Халептің маған дауысы ұнайды және өзінің авторлық әндері өте керемет жазылған. Дұрыс айтасың. Жалпы енді Диас біраз жетістіктерге жеткен екенсің. Енді көпшілік көрерменге таныстыра кетші, қандай жүлделі орындар алып келіп жатырсың? Отырып айта ғой, емінеркін. Бұл менің ең алғашқы конкурсым Шымкетте болған. Мен осы мектептен тыс олимпиадалардан барып, осыны бірінші орын ең алғашында бірінші орын алған етімін. Шымкет қаласында өткен шабыт шыңы байқауынан. Екінші тұрған жүлде, ол бас жүлде, осы Тараз қаласында шақында ғана болған. Тәуелсіз Қазақстан деген осы тәуелсіздікке арналған байқаудан бас жүлде алған едім. Ал одан кейін мынау тұрған кубок шабыт, шашу деген конкурс осы жақында ғана болды. Республиканский конкурс. Бұл конкурстан супер бас жүлде алдым. Және де Турцияға жолдама берді. Турцияға енді қалай барып қайттың? Енді енді саналған жүлде өтіп, оның барлығын айта берсе, уақытымызды өтіп кетеді, расын айтқанда сұхбаттасар. Енді Турцияда бір
апаттар болған землетрясениенің кесірінен кейінге шегерілу мүмкін. Ал негізі құжаттар бойынша мамырдың 1-9 күндері баруым керек еді. Диас, енді мынау жүлделердің барлығы сенің және сенің жетекшіңнің жемісі ғой. Енді осы жүлделердің ішінен саған қайсысы ыстық ерекше бір атап айта аласың ба? Мен мына жүлдені осылай дайындықпен барып, осылай алып шықты, бұл мен үшін өте бір бірінші орындағы жеңісім болды деп. Қай жүлдені ерекше айтатын ең, қай жарысты айтатын ең? Мен жаңағы шашу деп айттым ғой, түрсе барында. Сол жүлден маған ерекше ыстық болды. Өйткені мен сол неге сол конкурсқа өте қатты дайындалдым. Және де сол дайындалу барысында өте көп деген қызықтар болды. Енді Таразда жас өнер қандары қанат қақты еді, оны жасырудың қажеті жоқ. Әсіресе мектеп тобынан бітірмесе де көптеген өнер өргендеріміз өз қақ қойды. Мысалы соның бірі Айлон есімді осы жергілікті Қазақстанда осыған қатысқаныз Димаш Құдайбергеновпен дуэт орындаған болатын. Биыл енді жақын арада Қазақстанда осы екінші рет ұйымдастырады деп отыр. Енді ондайларға қатысу жоспарда бар ма ондай үлкен байқауларға? Ондай жоспарда болды, бірақ біздің жас ерекшелігіміз оған байланысты екен де, жас ерекшелігі. Яғни белгілі бір талаптарына. Белгілі бір талаптарына байланысты. Ол жерде қанша жас аралығы болды? 14 жасқа дейін екен. 14 жасқа дейін. Мен Айлон Заушева және Бедер Кәусар, Қорған Бай Ілияс деген Қазақстан досына барған үш үшеуі де досым болып келеді. Тараз қаласынан сол үшеуі ғана Қазақстан досына барған болатын. Және де мен алдыңғы жылы заявка қабылдау жіберіп үлгермей қалдым. Бірақ та мен тек қана достарым үшін өте қатты қуандым. Таразда сондай сияқты мен достарым керемет жетістікте жетіп жатса, мен қуандамасқа ештеңке айта алмаймын. Жарайсың, Диас, енді бүгінгі енді біздің бағдарламаға қандай бір өзіңнің өлеңіңді алып келдің? Атын айта кетші. Айтатын әнім «Сағынып сені» деп аталады. Әнін жазған Ескендір Хасанғалиев ағамыз. Өте сондай толғандыратын, байтпен орындалатын ең жақсы әндердің бірі. Жақсы. Енді бүгінгі біздің қонақжай студиямызға келгеніңіз үшін Бибігүл ханым, сізге рахмет. Осындай балаларыңыз ескен еңбектеріңіздің жемісін еселеп көрсете берсін дегіміз келеді. Диас, саған да ерекше алғыс білдіреміз. Шығармашылық шыңын шыңдала берсін дегіміз келеді. Енді қымбатты Рауан бағдарламасының көрермендері, енді осы орайда біз келесі бір танымдық сюжетке берсек. Торғайға тиіспе. Ертеде қыз тілін білетін Ділмаран деген дана болыпты. Бірде ол торғайдың жан ұшыра шырылдаған даусын естиді. Жетіп барса, екі жүгірме құстың жұмыртқасын жарып жатыр екен. Құс шырылдап: «Торғай деген атым бар, бір жапырақ етім бар. Жұмыртқамды шаққандар әкең жауға кетсін де, шешең өліп жетім қал» деп қорғайды екен. Ділмаран балаларды жетектеп әке-шешелеріне әкеледі де: «Құстың қарғысы жаман, торғайдың наласы өтсе үйлеріңе қаза жетеді. Ұлдарың балалық қылыпты, жеті шелпек пісіріп садақа таратыңдар. Налада қарғыста сонымен кетсін» дейді. Балалардың әкешісі Ділмаранның айтқанын істеп жеті шелпек таратады. Құдай кешіп ешкімді қырсық шалып, бәле қақпапты. Осылайша бір қауіптен аман қалған екен. Ал Ділмаран ел арасында «Құсқа тиіспеңдер» деген насихатпен жүріпті. Сағындым сені, аяулым.
Я тамаша әсем ән Искендер Хасанғалиев атамыздың әніне жазылған Тәжібаевтың керемет сөзіне жазылған әсем әнді бірге тыңдадық. Енді диаспорамыз өте нақысына жетіп орындап берді. Дұрыс айтасың Жалғас. Диастың енді өнері өрге жүзе берсін деп тілек білдіргіміз келеді. Қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің Рауан бағдарламасында алып отырған тақырыбымыз жиі сыйлық жасайсыз ба? Әлі де кеш емес, егер де осы тақырып аясында айтар ойларыңыз қалдырар пікірлеріңіз болса, міндетті түрде біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Ал енді әріптес осы тұста керемет біздің бағдарламамыздың бір айдары, күнтізбе айдарына кезек берсек. Таң Жамбыл жұртшылығы эфирде күнтізбе айдары сіздермен бірге мен Жансая Жамбулат қызы. Бүгін бүкіл әлемде көже күн аталып өтеді. Осы бір тамаша тағамды кім ойлап тапқаны мәңгі жұмбақ болып қалатын сияқты. Ыстық асқа нанды үгітіп қосу баяғы заманнан бері әртүрлі халықтарда дәстүрге айналған. Кейінірек тағамға қосылатын ингредиенттер түрі көбейе бастады. Бір қызығы көже ұзақ уақыт бойы кедейлердің асы болып саналған екен. Ал қазіргі заманда әлемнің кез келген ас мәзірінде көженің ондаған түрі кездеседі. Кей рецептілерді көріп тіпті таң қаласыз. Мысалы, Кариб аралдарында игуанадан көже пісіреді екен, ал Африка тайпаларының бірі банан, кофе және тіпті топырақтан сорпа дайындайды екен. Жапон аспаздары кеспе мен шоколадтан көже пісіретін көрінеді.
Америкалықтар етті сүйіп жейтіні сонша ұлттық ет тілімі күнін атап өтеді екен. Әр түрлі еттің жұқалап кесілген тілімдерін кез келген сэндвичке, ыстық тағамдарға қосуға болады. Бұл дәмді тағам ақшта қонақ шақырғанды дастарханға міндетті түрде қойылады екен. Сонымен қатар 5 сәуір күні әлемде болған тарихи оқиғалар. 1843 жылы Гонконг Ұлыбританияның иелігі деп жарияланды. Ал 1913 жылы дәл осы күні Нильс Бор кванттық теорияға жол ашқан атомдар мен молекулалардың құрылымы мақаласын аяқтаған екен. 5 сәуір күні Қазақстанда болған тарихи оқиғалар. 1920 жылы Бурабай демалыс орны ашылған, ал 2006 жылы дәл осы күні Абай атында Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында Наз би ансамблі тұңғыш рет Қазақ күйлер желісімен Тұйғындар би спектаклін қойған. 2011 жылы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде Хериді зертханасының ашылу салтанаты өтті. Сонымен қатар дәл осы күні 1944 жылы еркін күрестен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы еркін күрестен Қазақстан құрамасының бас бапкері Аманжол Бұғыбаев дүниеге келген. Жамбыл телеарнасы қосулы болсын, күндізбе айдарының келесі санын өткізіп алмаңыздар. Осында күнтізбе айдарынан кейін, құрметті көрермендер, бізге де берілген 2 сағат өз мәресіне жеткен екен. Ендеше уақытқа әрқайсымыз бағынамыз, әлине біз қош жаспаймыз, тек жақсы күндерде жолыққанша дейміз. Я, қымбатты көрермендер, сіздермен бірге 2 сағат бойы эфирде болған Рауан бағдарламасы, күндеріңіз тек қана қуаныш пен берекеге, шаттыққа толы болсын деп тілек білдіргіміз келеді. Я, амандықта, саулықта, жүздескенше.